Жетісу облысында Saud Arabiyasының қатысуымен қуаттылығы 1 гигаватт болатын әрі жел электр станциясы салынады. Бұл туралы премьер-министрі Алixan Smailовтың төрағалығымен өткен кеңесте мәлім болды. Жиында бірлескен инвестициялық жобаларды жүзеге асыру мәселелері талқыланды. Кәсіпорын құрылысын 2025 жылы бастау жоспарланған. Премьер-министр әкімшілік рәсімдерді жеделдетуді және орталық мемлекеттік органдар тарапынан барлық қажетті шешімді бір күнде әзірлеуді тапсырды. Бұдан бөлек кеңесте ауыл шаруашылығы, фармацевтика, металлургия және тағы басқа салаларда жаңа жобаларды жүзеге асыру мәселелері талқыланды. Сондай-ақ үкіметаралық комиссияның таяуда болатын отырысы қарсаңында екі ел кәсіпкерлерінің қатысуымен тақырыптық бизнес форум ұйымдастыру тапсырылды.